Ассаламу алейкум. Әжінес атындағы Нөкс мемлекеттік педагогикалық институтында 2021-2022 оқу жылы үшін мемлекеттік бұйыртпасы текарында оқуға қабылдау параметрлеріне муапық бакалавриаттың ұлығыма 25 күндізігі тәлім бағдары үшін жәмі 1950 орын соннан мемлекеттік грант текарында 485 орын төлемілік контракт текарында 1465 орын. 16 сұқы тәлім бағдарына төлемілік контракт текарында 1460, сонда яқы 4 кешкі тәлім бағдары үшін төлемілік контракт текарында 100 орын ажыратылды. Абитуренттілерден үжеттілерді қабыллау процесі ұсы жылдың 22-й иыл күні өз жұмағына жетіп, Нөкіс мәмлекетлік педагогикалық институтына ұлыма 20.184 арзалар абитуриенттен арзалар келіп түсті соннан күндізгі тәлім бағдарларына 7.717, сұртқы тәлім бағдарларына болса 12.235, кешкі тәлім бағдарларына болса 232 абитуриенттен келіп түсті бұнда майыптлығы болған абитуриенттер саны 182, көзі әзізі болған абитуриенттер саны 48, ал шет тілі сертификатына ие болған абитуриенттер саны үшеуді құрайды институтта 2021-2022 оқу жылы қабылдауында бакалавриаттың үш тәлім бағдары яғни суретлеу өнері һәм инженерлік графикасы дене мәдениеті сондай ақ хаял қызлар спорты сондай ақ музыкалық тәлім бағдарларына қабылдауда кәсіптік дөретушілік імтиханлары өткеру белгіленген кәсіптік дөретушілік імтиханлар болып өте тұғын бағдарларына ұлыма 1764 мың арзалар абитуриенттен арзалар келіп түсті соннан күндізгі тәлім бағдарларына 945, ал сыртқы тәлім бағдарларына болса 819 абитуриент тапсырды институтта кәсіптік дөретушілік iмтihoнlар ұсы жылдың 31 бірінcші июlнн kunнен бакалавриаттың дене мәдениет әм музыкалық тәлім бағдарларына ал 1-ші август күнінен бастап сөретілі өнері әм инженерлік графикасы тәлім бағдарларында өткерілмoкде імтиханлар санитариялық эпидемиологиялық талаптар текарында белгіленген жоба бойынша күннің екі мезгілінде осы жылдың 6 август күніне жекем, абитуриенттердің айрықша қабілетlеrіnн taor бағалау мақсетінде ферғана, наманган хорезм, һәм navoiy viloyatlaridagi жоғары оқу орындарынан қанегелер, профессор оқытушылар біріктірілген імтиханларды әділ һәм ашық айдын өткеру ата аналар және басқа да қалеушілердің імтихан барысын аралықтан тұрып онлайн режимде интернет арқылы тікелей бақылап бару мканияты жаратылған болып, һәр бір абитуррентің қатынасуын видео жазуға алу Әмиляты шолға қойған. Тәспілік дөретушілік імтханларының нәтижелері ұмхан өткерілген күннің ертеңіне ин Рәсмией веб-сайты һәм социаллық тармақлардағы әрәсмией каналлары арқалы аәбитуренілерге жеткерілмекте. Соның менен бірге, абитуриенттер һәм олардың ата аналарына қолайлықтары жарату қызықтырған сұрауларына жауап беру тиісті мәслахаттер беру мақсатында қабылдау комиссиясының мәслихат орайы кол центр қызметі жолға қойылған 2021 2022 жиырма оқу жылы үшін жоғары оқу орындарының бакалавриат тәлім бағдарламана кіру тест сынақтары бүгін 5 август күні басланды тест сынақларын нүкіс қаласындағы үш орында яғни бірінші туран орайлық стадионы екінші республикалық ойын түрлері һәм жеңіл атлетика бойынша қанегелестірілген балалар һәм жас жасөспірімдер спорт мектебі теннис майданы ал үшінші болса республикалық ойын түрлері һәм жеңіл атлетика бойынша қанегелестірілген балалар һәм жасөспірімдер спорт мектебі теннис кортында күніне екі мезгілде азанғы сағат жетіден кешкі сағат жеті ә, һәм кешкі сағат он тоғыз нөл нөлде өт, bo'лib ө'ткеріуі belgіlенген екі мың жиырма бір жиырма екінші оқу жылы үшін институттың жиырма екі магистратура қанигерлері үшін осы жылдың бесінші отызыншы ел күндері аралығында талабалардан желер қабылданды нөкс мәмлекеттік педагогикалық институты магистратура қанигеріктеріне мемлекеттік бұйыртпа тикарның параметрлеріне муафық ұлыма бір жүз он орын Сонан мемлекеттік грант декарында 55 орын төлемдік шартнама болса 55 орын ажыратылған Өзбекстан республикасы президентінің 2021-2022 оқу жылында өзбекстан республикасының жоғары оқу орындарына оқуға қабылдаудың мемлекеттік бұйпас параметрлері хақындағы қарарына муапып 2021-2022 оқу жылы қабылдауында мемлекеттік жоғары оқу орындарының магистратура қанигеліктер оқуға қабылдау екі басқышта әмелге асырылады бұнда бірінші басқышта мемлекеттік жоғары оқу орн тарапінен сайланған қанигелікке сәйкес пәндер бойынша кіру ымтиханлары екінші басқышта болса мемлекеттік тест орайы тарепінен шет тілі бойынша тест сынақтары өткерледі шет тілі бойынша тиіслі дәрежедегі міллій ямаса халықаралық сертификатқа ие болған абитуриенттер екінші басқышта тест сынағын тапсырудан азат етіледі һәм оларға осы пән бойынша максимал балл беріледі магистратура қан егелігіне сәйкес пәндер бойынша емтиханлардың нәтижелері імтихан өткерілгеннен кейін үшін күн мүддетте мемлекеттік жоғары оқу орны мәкемелер аралық электрон мәлімдеме алмасу системасы арқалы мемлекеттік тест орайына жіберіледі және осы оқу орнының рәсми веб сайтына жарияланады абитуриенттің шет тілі бойынша тест сынағынан топлаған балалары хаындағы мағлұмат тест сынақлары өткерілген күннің ертеңіне һәм магистратураға қабылдау бойынша таңлау нәтижелері тест сынақлары толық жумақыланғаннан соң бір әпте мүддетте мемлекеттік тест орайының рәсми веб сайтында жарияланады қазіргі уақытта магистратура қанигек тапсырған талабылар үшін қанегелік пәндеріне сәйкес емтихан бағдарламалары әм бағалау критериялары институттың рәсмей веб сайты әм социалық тармақтардағы рәсмей каналдары арқалы жарияланған дыққатларыңыз үшін рахмет